good morning dear students how are you how are you today today our new theme at page number 75 and 74. time for cleal music Сама ма балалар бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз клeл сабағы музыка екен ол сабақтасқан сабақтасқан сабақ екен музыка сабағымен сабақтасады екен бұл сабағымыз өткен сабақтарда біз сендермен аспаптардың атауларын өткенбіз иә өткен сабақтарда енді осыларды қаншалықты қалай қолдануымыз қолданатындығымыз қалай тарта аламыз немесе шерте аламыз деген сөздерді қолдана отырып мынау сөздерді жақсы жаман өте жақсы керемет деген сөздерді ағылшын тілінде қолдануды үйренеді екенбіз иә үйренеміз бұл тапсырмада 20 және сабағымыздың мақсаты 26 шы тапсырма және sound, spot 27 жеті ші тапсырмаларды орындау екен тапсырмалар қиын емес бірге орындайық астында бізге суреттердің астында иә which of these instruments do you play мына инструменттің қайсын сіз very well дейді өте жақсы қолданасыз дейді тартасыз қолдана аласыз жаман not at all, соншалықты емес дейді соншалықты жақсы немесе соншалықты күшті емес деген Not at all дегеніміз соншалықты емес деген мағынаны береді екен енді суретке қараймыз бірінші сурет драм барабан барабанды ойнай аламыз ба бәлкім керемет шығар жақсы емес шығар иә соған сөйлем құраймыз i don't play the piano at all или i don't play the drum at all мен сендерге дәптерлеріңе мысалдар келдірдім. соларды қарап бірге еске сақтайық дәптерлеріңе бүгінгі күнді жазамыз класс walk деп exi 26, мынау сөздерді иә сөздерді жазып аламыз very well жақсы badly жаман not at all, соншалықты жақсы емес енді бес сөйлем жаздым осы бес сөйлемді еске сақтап қолданылуын жазып алады екенбіз i don't play the piano at all мен ойнамаймын пианинода соншалықты жақсы деген мағынада иә yeah, at all. керемет емес деген мағынада Not. Not. және сөйлемнің соңында at all. еске сақтаймыз бұл ә, үстеулер иә yeah, үстеулер бұлар ә, немесе сын есімдер деп айтсақ та болады иә жақсы жаман оның барлығы сын есімдер бұлар сөйлемнің соңында жазылады екен еске сақтаймыз i play the guitar very well мен ойнаймын гитарыда өте жақсы дейді Very well өте жақсы қалай өте жақсы i play the recorder badly. мен ойнаймын сыбызғыда жаман Badly, жаман My dad plays the drum well менің әкем ойнайды барабанда жақсы дейді She doesn't play the piano at all. ол ойнамайды пианинода соншалықты жақсы At all, жақсы деген мағынада соншалықты керемет емес деген мағынада қолданады біз. осы үстеулерді еске сақтаймыз келесі тапсырма саунд спот саунд спот жиырма жаттығу бұл дыбыстар екен қызықты дыбыстар екен тыңда көрсет және қайтала дейді ағылшын тілінде си және k әріптерінің қосындысы к к деп оқылады екен pluck, плак тарту strike, strike, шайқау немесе соғу деген мағынан береткен, strike, shake, ол шайқау екен және 28-ші жаттығуда complete and listen and repeat толықтыр но түсіп қалған дыбыстарды жазып сөйлемді толық жазады екенбіз иә және еске сақтайтынымыз blu үрлеу Страйк. ол ұру соғу плак тарту шейк шайқау біз сыбызғыны ойнаған кезде не істейміз блу үрлейміз иә барабанмен ойнаған кезде не істейміз соғамыз we strike екен иә strike соғады екенбіз ал гитараны ойнаған кезде плак плак тартады екенбіз иә натягивать тетиву дейді немесе тарту дейміз иә шейк ол шайқау а, бубен дейді ғой иә осыны біз шайқау арқылы дауыстар шығарады екенбіз бұл инструменттердің ерекшелігі екен дәптерлеріңе сөйлемдерді жазамыз сөздік сөздерді жазамыз саунд спо споттағы сөздік сөздерді жазамыз және соңғы сөйлем look he can pluck, strike and shake his musical instruments деп сөйлемдерді толықтырып астын сызып жазып еске сақтаймыз тапсырмаларды кешкі саға жетіге дейін жібереміз барлығы түсінікті деп ойлаймын the lesten goodbye.